Ал ақтөбеліктер бейл қыста жылусыз қалуы мүмкін. Өйткені тұрғындардың жылу беретін мекемеге қарызы 300 миллион теңгеден асып кеткен. Монополистер бұл сомаға карантин кезіндегі жиналған берешекті әлі қоспағандарын айтады. Енді компания тұрғындар қарызын тез арада өтемесе, жылу маусымына дайындалатын шамамыз жоқ деп отыр. 8 жылдан бері бақылаушы болып жұмыс жасайтын Бақыт Омарқанованың күнделікті жұмыс осы. Қолына жылу мен ыстық суға қарызы бар тұрғындардың тізімін алып, ашпайтын есіктерін күнде сыртынан қағып кетеді. Хозяева, ашпайтын, міне, көріп тұрсыз, мен даже записым тұр. Бүгін ертең мен кармитет, сол жүргеніміз аңдық. Кешкі 6-тан кейін де келемін, 5-тен кейін де келемін, жұмыстан келген уақытта халықты күтеміз. Қаланың 70% жылумен қамтамасыз етіп отырған компания болса, Ақтөбеде алдағы жылу маусымы кеш басталуы әбден мүмкін деп отыр. Сөздерінше тұрғындар мекеме алдындағы қарызын қайтаруға асықпайды. Ал бұл 300 миллионға дейін жиналған бережақ елімізде төтенше жағдай жарияланғанға дейінгі есептелген сомма дейді. Ал ел карантинде жатқан айлар әлі саналмаған да. Жеке тұлға бойынша 5600 абонент 106 миллионға. Заңды тұлға бойынша 530 абонент 217 миллионға нотариусқа атқару парағын шығаруға жолданды. Береже қарыздың бәрі карантинге дейінгі қарыздар. Карантиндегі қарыздар әзірге берілген жоқ. Но 42 айынан бастап ол қарыздарды да уже нотариусқа жолдауға уже жұмыстанамыз. Қазір жылу беретін мекеме айлап қордаланған тұрғындардың қарызын мәжбүрлеп қайтару үшін 200-дей істі сотқа жолдапты. Егер тұрғындар қарызын төлемесе, олардың әрқайсысын сотқа шақыртуға әбден мүмкін. Жанар Құжанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе болса.